Ата кәсіпке Харбергеннің ұпайы түгел. Төлеби ауданы жоғарға Ақсу ауылдық округі Сарқырама елді мекенінің тұрғыны жеке кәсіпкер Есімхан Дауытбеков мал шаруашылығын дамытуда қолға алған. Қожалық иесі сүтті бағыттағы сиырларды Ақтөбе қаласынан арнай алдырып, бүгінде төл басын көбейтіп отыр. Есімхан тұратын Сарқырама ауылы мал басын көбейтіп, төрттілікті түлетуге жайлы мекен. Мал асырап жан баққан жеке кәсіп иесі 2009 жылдан бастап асыл тұқымды Голштейн сиырларын еліміздің батысынан алдыртады. Ақтөбе облысынан Мартық ауданынан алып келген Айс деген үлкен Голштейн бағатынан мал шаруашылық қожалығынан әкелгенбіз. Осы 2019-дан бері айналысып отыр. Қазір таңда 60 бастан жоғары бар. Одан бөлек қазір басқалар ғана буаз, олар жақын ара туады. Үшін біреуі туып жатса, екіншісі шығып жатады ғой сиырлар. Алғашқы кезде 45 бас сиыр, кейіннен 6-ау, қосымша 25 бас сиыр сатып алды. Ірі қара малды күтіп бағу ісіне отбасымен атсалысты. Күніне әр сиыр 20 литрден 45 литрге сүт береді. Ал тәулік бойы жиналған сүттің көлемі 1 тонна. Мына қорада қазір тана торпақтар, құнажындары, мына жерде бұзаулары, осы жерде бағып отыр. Сиырлар, бұл сиырлар біздің жай қарамал сиырлардан қарағанда бұлардың сүті болып келеді. 20 литрдан жоғары береді. Ішінде мықты сиырлар бар, 45-50 литрға дейін беретін бар арасында. Сауынды сиырлардан алған өнімді кәсіпкер сүт зауытына өткізеді. Ел ырысын еселеген Есімхан бүгінде ауылдың екі тұрғынын тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Істің көзін тапқан шаруа ірі қараның қысқа жем шөбін түгендеу үшін мемлекеттен субсидия алыпты. Бүгінде сиырлары төлдеп, қорада 40-қа жуық бұзау байланып тұр. Төлеби ауданынан Гүлнар Асқарқызы, Гүлсанат Қалмырзақызы, Нұрбек Берікбай, жаңалықтар.